Латын әліпбиінің емле ережесі жаңа жылға дейін дайын болуы мүмкін. Бұл туралы жаңа алфавиттің авторы Ербол Тілешев Астанада өткен сарапшылар форумында айтты. Қазірде бекітілген ортақ ереженің жоқтығы жиналған әдеби қорда толықтай латын тілінде электронды жүйеге көшіруге кедергі болып отыр, дейді тіл маманы. Жиында латын қарпіне қатысты қоғамдық пікірлер сараланып, оған көшудің кезеңдері талқыланды. Әлем халықтарының 80% латын қарпын қолданатындықтан бұл реформа заман талабы, дейді форумға қатысушылар. Жалпы бұл ретте оқыту орталықтары мен қажетті мамандардың біліктілігін арттыру маңызды болып отыр. Шәйхметов орталығы латын әліпбиін енгізудің, оның жазудың тәртібінің емлереге шыққаннан кейін, бекітілгеннен кейін біз сол жерде арнайы курстар ұйымдастыратын боламыз. Келесі жылға ол бюджетке қарастырылып жатыр. Сосын мынау көшпелі семинарлар болады Шәйхметов атындағы орталық. Айталық Қарағанды орталық Қазақстан, Шығыс Қазақстанға, шығыс өңірлерді, Ақтөбеге, батыс өңірлерді, Шымкентке, оңтүстік өңірлер деген сияқты олардың оқытушылары да біліктілігін арттыратын болады.